Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің өсіп өркендеуіне зор үлес қосқан бірқатар азаматты мемлекеттік наградамен марапаттады. Олардың арасында таяқ ұстаған малшы да, қалам ұстаған ұстаз да бар. Сазгер мен саясаткер де сыйлықтан шет қалмады. Бүгін елімізде ерен еңбек еленген күн. Толғауы 90 тірліктің сан түрлі саласында тер төгіп қажыр қайратын аямаған азаматтардың абыройы асқақ, мерейі үстем болған сәт. Әдетте тек мемлекеттік деңгейдегі тұлғалар мен саяси қызметкерлер отыратын ақорда төріне бұл күні қарапайым еңбеккерлер жайғасты. Мыңғырған мал бағып, ала жаздай атыз жағалаған ағайын да сол құрметке бөленді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Биыл ең жоғары ерекшелік белгісі Қазақстанның еңбегері атағы Роза Рымбаеваға бұйырды. Ұлттық мәдениеттің дамуына өлшеусіз үлес қосып, өнерімен Қазақстан ғана емес шет мемлекеттерді тәнті еткен тұлға президенттің қолынан мәртебелі марапат алды. Өнерде қайталанбас қолтаңбасы бар әншімізді бүкіл ел болып мақтан тұтамыз. Қазақ сахнасын ғана емес шетел көрермендерін тәнті еткен өнер иесінің еңбегі жоғары марапатқа лайық деп санаймын. Қазақстанның еңбегер атағының тағы бір иегері жезқазғандық Тұрсынбек Макишев Қазақмыс корпорациясына қарасты өндірістік кешенде 6-шы разрядты ұңғылаушы болып қызмет етеді. Өнеркәсіп саласының ыстығы мен суығына төзіп, тер төгіп келеді. Еске салайық, таяуда ғана мұндай атақ халық жазушысы Әбдіжәміл Нұрпейісовке де берілген болатын. Қазақстан еңбек ері деген өте үлкен жүк қой. Бірінші қорқыныш болды, үрей болды. Бірақ енді сеніп осындай дәрежеге жеткеніме қуаныштымын. Ұлттық әдебиеттің көрнекті тұлғалары да арнайы ордендерге ие болды. Бұл азаматтар қажырлы еңбектерімен тұтас қоғамға үлгі болды. Оларға қарап, жас буын бой түзейді деді мемлекет басшысы. Отан ордені жазушы-композитор Илья Жақановқа берілді. Атыраулық өнер майталманымен бірге Түркістандағы Алагеум электрик компаниясы бақылау кеңесінің төрағасы Сайдулла Қожабаев пен Ақтөбедегі Дөң кен байыту комбинатының директоры Виктор Тиль де осы марапатты иеленді. Ал социалистік еңбек ері Бибігүл Төлегенова, белгілі ғалым қоғам қайраткері Әділ Ахметов, жазушы Төлен Әбдік, парламент мәжілісінің депутаты қарымды қаламгер Сауытбек Әбдірахманов, абайтанушы ғалым Мекемтас Мырзахметұлы және көрнекті философ Ғарифолла есім бірінші және екінші дәрежелі барыс ордендерін кеуделеріне тақты. Олар ұлы Абайдың шығармаларын зерттеп, тіл, әдебиет, философия салаларын дамытуға айрықша еңбек сіңірді. Бұдан бөлек екінші дәрежелі барыс орденімен қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Рахат Омашқызы Әзімбаева марапатталды. Біз педагог мәртебесін арттыруға ерекше мән беріп отырмыз. Ұстаз деген ұлағатты есімді әрдайым ұлықтауымыз керек. Ал Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағы ғылым мен мәдениет саласының 36 өкіліне берілді. Белгілі ғалым Асқар Жұмаділдаев пен әлемге әйгілі өнерпаз Димаш Құдайберген солардың қатарында. Сондай ақ парасат және достық ордендерінің бір топ иегерлері бар. Қарапайым мұғалім, механизатор, әскери қызметкер, дәрігер, тіпті шопан да мемлекеттік награда алды. Солардың бірі маңғыстаулық Есет Өтесов. 20 шақ түйім бар, 20 жылқым бар, 700-дей қойым бар. Сіз шақырған кезде сіз сендіңіз ба оған? Сенген жоқпыз, сенген жоқпын. Оны айтқанына. Соң артынан естідім сол. Ақмолалық механизатор Марат Боранбаев та мемлекет басшысының қолынан марапат алатынына алғашында сенбеген. Сондықтан болар еңбек даңқы ордені кеудесіне қонған сәтте ерекше толқып сала берді. Президентке алғысын айтып, әке жолын жалғағанын мақтанышпен жеткізді. Құрметті президент, мен ауылда туып өсіп, осы әкемнің жолын жалғастырып, диқаншы болып істеп жатырмын. Сізге үлкен рахмет осындай марапаттап жатқаныңызға. Зор денсаулық, ғұмырыңыз ұзақ болсын. Қазақстанымыз гүлдене берсін. Биыл марапат иелерінің қатары көп. Ақорданың ресми сайтында толық тізімі жарияланды. Тұңғыш президент елбасы атындағы орденнің және Әл-Фараби атындағы мемлекеттік сыйлықтың иегерлері де анықталды. Бүгінгі менің өнерімді жоғары бағалап, үлкен қамқорлық көрсетіп, осындай дәрежеге бағалап отырғаныңызға басымды иіп, рахмет айтамын. Бұл тек қана мен үшін ғана жасалған баға емес, жалпы қазақ өнеріндегі жүрген қазіргі майталмандар, таланттарға берілген үлкен баға деп санаймын. Марапат алғанға мәз болып тұрған жоқпыз. Біз ұлағатты сөз естідік. Халқымыздың
келешегі қалай болады, қандай бағыттарда дамиды, халықтың санасының, мемлекеттің деңгейінің қалай қарай кетіп баратқан, әлемдік деңгейден Қазақстанның орны туралы да келелі сөздер айтылды. Мен 32 жыл дәрігер болып істедім. Оның 15 жылын участковый терапевт жаяу жүріп, вызовтарда жүрдік. 17 жыл инфекционист болып істедім. Алған мақтау грамоталарым болды. Ол кезде жаңа шамалы беретін еді ғой. Енді қазіргі Құдайға шүкір. Өзімнің тағдырыма үлкен кәдімгідей мемлекеттік тағзым етемін. Үлкен тағдырым осындай құрметке ие болғаныма отанымның алдында, халық алдындағы борышымды әрмен қарата ақтауға тиістімін деп есептеймін. Әлі де парыздармын. Президент марапаттау рәсімінде тәуелсіздік күні басты мереке екенін айтты. Егемендік құндылығын сақтау бүгінгі ұрпаққа парыз деді. Ал сол тәуелсіздік жолында қажырлы қайрат жұмсап, тынымсыз тер төккен тұңғыш президент елбасының еңбегін ерекше бағалауға шақырды. Бесценный опыт и знания первого президента Елбасы. Тұңғыш президент Елбасының баға жетпес білімі мен тәжірибесі халқымызға әлде қажет болады және мемлекетіміздің одан әрі дамуы үшін қолданыла береді. Еліміздің негізін қалаушы, теңдессіз мемлекет қайраткері, әрі тарихи ауқымдағы тұлға ретінде оның еңбегін бағалау біздің парыз. Президент жыл басынан бері қолға алынған ілкімді істер мен алдағы ауқымды жоспарларды да тілге тиек етті. Жастарға сапалы білім беру, баспанамен қамту, әлеуметтік әлсіз топ өкілдерін қолдау, жалпы ел әлеуетін арттыру бағытындағы жұмыстар тоқтаусыз жалғаса береді деді. Рауан Мыңбаев, Ержан Қанапияұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.